Баспасөз брифингінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаментінің ағымдағы жылға 1-ші 90-дағы атқарған жұмыстары сараланды. Бүгінде департамент сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл және оның кез келген көріністерінен азаматтардың құқықтарын қорғау бағытында. Сонымен қатар осыған байланысты мемлекет басшысы және агенттік басшылығы тарапынан қойылған міндеттерді орындау бойынша жұмыс жүргізуде. Жылдың басынан есептік кезеңде департаменттің өндірісінде 118 қылмыстық іс тіркелді. Оның ішінде 52 іс департаменттің өзімен тіркелді, ал 22 іс басқа органдардан қабылданған. Үш буынды модель бойынша 1-90-да негізгі 90 процестік шешім қабылданды. Оның ішінде күдікті ретінде тану туралы қаулы 26, күдіктінің әрекетін саралау туралы қаулы 28, қайта саралау 4, қылмыстық істі тоқтату туралы қаулы 22. Тергеу мерзімін тоқтату туралы 10 қаулы. Сонымен қатар қылмыстық құқық бұзушылықтар және басқа да заң бұзушылықтар жасауға ықпал еткен мән-жайларды анықтау, дәлелдеу, сотқа дейінгі тергеп-тексерудің құрамдас бөлігі болып табылады. Департамент күнделікті сатып алудың бірыңғай терезесі арқылы мемлекеттік сатып алуға мониторинг жүргізуде. Мониторингпен жолданған ұсыныстар негізінде мемлекеттік органдардың мемлекеттік сатып алу жоспарлары қайта қаралып, 237,0 миллион теңгеден астам бюджет қаражаты үнемделген. Департамент тарапынан жергілікті атқарушы органдардан 3 айында сыбайлас жемқорлыққа қарсы ғылыми сараптамадан өткен нормативтік актілердің арқасында зерделеу жұмыстарын жүргізіп отырады. Осылай осы ағымдағы жылдың 3 айында 46 нормативтік актіге мониторинг жүргізілсе, 93-те 5%-ында осы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің факторлары мен ескертулері анықталған болатын. Сонымен қатар айта кету керек, анықталған барлық осы кемшіліктердің саны 71-ді құрады. Өз кезегінде қабылдаған нормативтік актілерінен 1,5 есеге асып отыр. Айта кетейік, жергілікті атқарушы органдарды сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бойынша үйлестіруші ретінде әртүрлі мақсатты топтар арасында жалпы саны 75 іс-шара ұйымдастырылып, 2600-ден астам адам қамтылған. Мағжан Орынбасар, Ислам Құдиярбек, Ернар Сатыбалды, 77 News.